Үлкен және кішкентай, жүрек пішінді, төрт бұрышты, дөңгелек, ваниль дәндісі, шоколад пен жемшіде қосылғаны. Бұл піспенандардың түрлері. Осындай түрлі түсті әдемі суреттерден кезгелген тәттілердің жарнамасы түзіледі. Нәтижесінде тұтынушы тауар үшінің құрамы жайлы ойланбастан өнімді тартымды қаптамасына қарап сатып алуға асығады. Бүгінгі хабарымыз піспенандар жайлы. Нақтырақ айтсақ, тәтті тоқаштар қай жағдайда адам денсаулығымен өміріне қауіп төндіретін уға айналуы мүмкін. Елімізге әкелінетін піспенандар шын мәнінде қай мемлекеттерден және қанша мөлшерде тасымалданады? Бұл сұрақтардың жауабы алдағы 10 минутта. Жанар Түсіпова шайды тәтті піспенандармен ішкенді жақсы көреді. Алайда бұл жолы ол сүйікті тағамын ішкеннен кейін өзін жайсыз сезініп, ақ халатты жандардың көмегіне жүгінген. Соңғы кездері денемде бір түрлі бөртпелер пайда болды. Мен рөлене бастадым, ал қазір тіптен қышына бастадым. Жанардың денесін тексергеннен кейін дәрігерлер тағамнан уланудан аллергиялық реакция пайда болған деген байламға келді. Абырой болғанда арудың терісіне сырқаттың жеңіл түрі тараған. Ол әдетте қызыл түсті бөртпелермен, қышынумен және дене температурасының көтерілуімен анықталады. Мұндай жағдайда дәрігерлер ембеке уақытша жарамсыздығын куәландыратын сырқаттық парақша толтырып береді. Маған түрлі майлар мен дәрілер жазып берді. Көп замай халім жақсарды. Қазір сырқатынан толықтай айықтым. Қай өндірушінің өнімін жегеннен кейін уланғанын Жанар есіне түсіре алмады. Дегенмен енді ешқашан піспенан жеместей болғанын айтады. Ал дәрігердің айтуынша, кері реакция өнімнің өзіне емес, оған салынған тағам қоспаларына болған. Өйткені соңғы кездері піспенан құрамында табиғи заттарға қарағанда түрлі жасанды қоспалардың үлесі басым. Аллергия кезінде адам терісінде бөртпелер пайда болады. Әдетте олар аяқ қолдарға, мұрын, ауыз маңайларына шығады. Сондай ақ асқазан ішек жолдарының зақымдануы мүмкін. Салдарынан іш өтеді немесе керісінше тамақ қорытылмай қалады. Піспенандардың өзі аллергия тудыруы мүмкін емес. Тек оның ішіндегі мерзімі өтіп кеткен, болмаса зиянды құрамдастары реакция береді. Әдетте ол өсімдік майынан жасалатын маргарин немесе жұмыртқа болады. Сондай ақ түрлі бояғыштар мен консерванттар да аллергия тудырады. Бүгінде нағыз табиғи құрамдастардан тұратын піспенандарды дүкен сөрелерінен кездестіру қиын. Өйткені барлық қосындылардың жасанды баламалары пайда болған. Мысалы, ұмды крахмалмен, жұмыртқаны ұнтақпен, қаймақты трансмайлармен оңай алмастыруға болады. Жасанды қоспалардың негізгі міндеті өнімнің жарамдылық мерзімін ұлғайту болып табылады. Алайда онымен бірге алмастырылған заттар адам өмірі мен денсаулығына қауіп төндіреді. Трансмайлардың жүрек аурулары мен психологиялық жайсыздық тудыратын бірден бір зиянды зат екені бірнеше мәрте дәлелденген болатын. Олар адам ағзасында қорытылмай қалып қояды. Қан тамырларының қабырғаларына сіңіп, бауыр етіне жиналады. Ал жақында Калифорния университетінің ғалымдары трансмайлардың есте сақтау қабілетіне де зақым келтіретінін анықтаған. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының хабарлауынша, трансмайларды шамадан 2% артық қолданған әйел адамдардың сүт безінің қатерлі ісігіне шалдығу қаупі 1.5 есеге артады. Ал психиатр әрі тамақтану бойынша маман Максим Жұмағұловтың айтуынша, тәтті нандарды жеудің салдары психологиялық тәуелділікке әкеледі. Піспенандардың жоғары калориялығын ескерсек, халықты алда толықтық індетінің жаулап алу қаупі тұр. Негізінен піспенан калорияға ең бай тағамдардың бірі. Оның құрамында 1 граммға 4-5 калориядан болады. Бұл жай нанның, еттің және өзге де азық-түлік тағамдарының ішіндегі калориядан 1.5-2 есе көп. Толықтық ауру бүгінгі таңда өмірге қауіп төндіретін дерттердің алдыңғы қатарында. Оның салдарынан инфаркт пен инсульт алу жайттары да соңғы кездері жиі тіркеледі. Тәтті нандарды трансмайларсыз-ақ пісіруге болады. Жергілікті аспазхана мамандарының айтуынша, табиғи өнімдерге кететін қаражатты үнемдемеген жөн. Мұндағылар арзан маргариннің орнына кәдімгі сары майды қолданады. Печеньнің негізгі құрамында қант, сары май, жұмыртқа, ұн,
басқа қоспалар қосуға да бола береді. Маргаринді сарымайдың орнына қосуға болады, бірақ дәмі өзгереді. Өйткені маргарин табиғи өнім болмағандықтан, ол өсімдік майлар болып саналады, сондықтан дәмі өзгереді, қатты өзгеріс болады. Сарымай өзіміздің малдан алынатын болғандықтан, дәмі де сапасы да жоғары маргаринге қарағанда. Елімізде мұндай цехтардың саны 200-ден асып жығылады. Ресекте кондитерлік өнімдерге деген сұраныс жыл сайын өсіп келеді. Сондықтан әзірге импорттық тауарлардан толықтай бас тартуға мүмкіндік жоқ. Жергілікті піспенандар өзінің табиғи қосындылардан жасалғанымен ерекшеленеді. Осылайша отандық өнімдер дүкен сөрелерінен жарамдылық мерзіміне жетпей босатылып кетеді. Біздің піспенандарымыз 1-2 айға дейін жарамды, бірақ оны сақтаудың ережелерін дұрыс ұстану керек. Мәселен, өнім құрғақ жерде тұруы тиіс, ал елімізге алыстан әкелінетін піспенандардың ішінде жарамдылық мерзімін ұзартатын түрлі қоспалар салынады. Салдарынан олардың дәмі де біздің өнімге қарағанда ерекшеленеді. Көпшілік сұлы жармасынан әзірленген піспенандарды пайдалылығына байланысты жақсы алады. Жас арулар тәндерінің сұлулығын сақтау үшін тәтті нандардың ішінде осы сұлы тоқаштарын таңдап жейді. Алайда кейде нарықтағы өнімдер сапасына сай болмай шығады. Дәмі сұлы жармасының ботқасына ұқсайды, алайда қанттың мөлшері шамадан тыс салынғаны білініп тұр. Түсінің тым қоңыр болғандығынан сұлы жармасынан әзірленген піспенан екенін бірден түсіну қиын. Мүмкін шикізат көрінбес үшін оны шамадан тыс қуырып жіберген шығар. Ұсақтап жесең, дәмі нағыз өнімге ұқсайды, ал тұтастай жегенде құрамында сұлы жармасының барына күмәнім туады. Ресейлік азық-түлік өнімдерін бақылайтын мекеме сарапшыларының айтуынша, көбінесе мұндай піспенандардың құрамында сұлы ұнының үлесі 2%-дан аспайды. Оның орнына кәдімгі екінші сұрыпты бидай ұны қолданылады екен. Оның зияны болмаса да, еш пайдасы да жоқ. Теориялық тұрғыдан қарайтын болсақ, сұлы жармасынан әзірленген піспенандар қарапайымдарына қарағанда пайдалырақ болу керек, өйткені оның калориясы аз. Сондай-ақ, көпшілік оның құрамында өсімдік жасұнығының барын айтады. Сондықтан халық оны микроағзалар мен дәрумендерге бай деп көптеп тұтынады. Ал егер кез келген сұлы жармасынан пісірілген тәтті тоқашты зертханада тексеретін болсақ, бұл артықшылықтардың барлығының болмашы ғана мөлшерде екенін көреміз. Ал соңғы кездері дүкен сөрелерінде алдын ала қаптамаларға үлестірілген піспенандар көбейді. Олардың сыртында құрамына кіретін заттарды таппасақ та генномодификацияланған ағзаларсыз деген белгіні байқауға болады. Сондай ақ маркетологтар тауар сыртына өнім ішіндегі дәрумендер тізімімен қатар үлкен әріптермен диеталық деп жазып қояды. Ал кез келген азық-түліктегі бұл пайдалы қасиеттер 3 айдан кейін жоғалады. Шынымен отандық нарықта сау әрі пайдалы өнім деп жазылған импорттық тауарлар көп. Алайда бұл анықтамалар әрқашан шындыққа жанаса бермейді. Өйткені өндірушілер азық-түлік тағамдарын қосымша өңдеп, тауардың түрі мен дәмін өзгертетін жарамдылық мерзімін ұлғайтатын түрлі қоспалар салады. Ал тамақтың пайдалылығы мен табиғи құндылығы өндірушілер үшін маңызды болмай қалады. Ал жарты ғасырлық тарихы бар қазақстандық өндірушілер жарнамаға шығындалмайды. Оның тәтті өнімімен халық жақсы таныс және көптеп тұтынады. Ал егер балаларға арналған өнім болса, жергілікті фабрика піспенан құрамына қант пен майларды аз да ауысалады. Ал азық-түлік қоспаларын мүлде қолдануға болмайды. Піспенанды әзірлеу үрдісі толықтай өндірістік зертханада бақыланады. Онда шикізатты әзірлеуден бастап, дайын өнімді қаптауға дейінгі барлық кезең тексеріледі. Шикізаттар, жартылай фабрикаттар мен дайын өнім азық-түлік қауіпсіздігінің көрсеткіштері бойынша сыналады. Сондай-ақ өнімнің физико-химиялық, органолептикалық мінездемелері тексеріледі. Жыл сайын бұл өндіріс ошағынан балаларға арналған 12,000 тонна піспенан шығады. Өндірушілердің айтуынша, піспенандарды тек десерт ретінде ғана негізгі тағамнан кейін жеген дұрыс. Оның қарын тойғызар азық емес, тек тіске басар тәтті өнім екенін ұмытпағанымыз жөн. Әзірге осы хабарымыздың электронды нұсқасын 24.kz сайтынан көре аласыздар және әлеуметтік желілердегі аккаунттарымызды оқи отырыңыздар. Көріскенше!